Кер келеді қазір. Шымылдық жабылды. Өткен жолы тасқан үміткері Айбек Кенталы екен және отбасы да Айбекпен танысаныш депті, бірақ Айбек қазір екінші үміткері келеді ау деп дайындалып отыр ғой деп ойлаймын. Менің ойымша Айбек қазір есік ашылады, үміткер кілет, сен қаш. Шын айтам, бәлкім ол қызды саған көз салып қоятын шығар. Айбек. Қашамыз ба? Айтыш микрофонға. Жоқ, қашпаймын Жақ мырза. Ей, қауіпті ғой, қарашымыз ғой. Есік ашылады, қыз кіреді. Сені көреді. Оң жаққа қарайды, бітті, болды. Былай, былай қарсы алған Жақ мырза. Айбек, айтсыз, егер көңілім болса, я танысып көретін едім, көңілім жоқ болғаны мен естіп отырым деген сияқты. Айтшы бір нәрсе. Көңілі бар жоғын қайдан біледі ол, Айгеріммен тіпті тілдесіп те көрмеген ғой мысалы. Көрді, сырт көзбен қарады екен, танысып көрді. Сендер не сырт келбетпен ғана шешім шығара бересіңдер ме? Енді бір сезесің ғой былай, бір қарайсың, онда сендер үміткердің суретін алып келе салайық та алдын ала. Жоқ, бұл жер шымылдық бар ғой, ашылған кезде көреміз, танысамыз, сөйлесеміз. Енді адам деген тілдесу керек шығар. Ең болмағанда бір екі сөйлеммен ауысып, содан кейін бір шешім қабылдауға болады. Мысалы қарашы Нұрлан, Қостанай қаласында Абай көшесі 29-ші үй 46-ші пәтерде Кәусар деген қыз бар. Соған көңілің бар ма сенің? Бүйтіп тұр Айбек. Жоқ, айтшы, Кәусарға көңілің бар ма? Мен оны танымаймын ғой, көрген жоқпын. Көрген болсам айтатын. Қалай онда айтып отырсың? Айбек көрді ғой Айгерімді. Көрді ғой. Ол Мадисақ шақырмаймын дейді. Демек қарашы, сен Айгерімді көрдің және түрі ұнамады ма? Ол айтқан жоқпын мен. Ай, онда Нұрлан айтып отыр ғой. Мен түр әдемі емес деп айтып отырмын, қараш. Әдемі емес па? Жоқ, басқаша жеткізіп отырмын. Онда неге ұнамады, әдемі емес болса? Әдемі болса. Айбек, өтініш, мына жерде же кәдімгі. Мейірбек не дейсің? Жоқ, мен жақта. Ей. Негізі қаласа, егер маған ақ келе салсын, бір шай ішіп қайтуға мүмкіндік беремін. Шай ішіп қойды ғой. Кофе еді ғой сенің. А, шайға көштім, кофеде ұйықтай алмай жүрмін. Жоқ, Айбек, қараш, өтініш, мына жерде ақ болды, көк болды, анау болды деп отырсың. Нақты айтшы, не ғып Айгерім саған ұнамай отыр? Неге қашып отырсың сен ол қыздан? Болды, қояйықшы, мынау болды, жабайықшы тақырыпты. Қызды кәдімгідей мазақ қып тастадыңыздар ғой, е бір ойбай, ол көрді ғой, ұнамай қалды. Сіздерге не сондай үміткерлер келіп жатыр ма, айлап отырасыздар осы жерде? Шақ мырза. Мұрындарыңызды шүйіртіп, ана ұнамайды, мынау ұнамайды деп әп-әдемі қыз келген. Мен сенің жауабыңа таң қалдым Айбек негізі. Енді басыңды шайқаған кезде тура бір, білмеймін, саған құбыжықты ұсынып жатқан сияқты болдық қой. Айбек қашуға дайындал, өйткені қазір Марғұланның екінші үміткері ортаға шығады. Келіңіз! Көңілді кіріп келді студиямызға. Таныстықты бастайық ендеше. Есіміңіз? Есімім Ақбота. Ақбота? Сізді де бәрі Бота деп атайтын шығар, иә? Бота, жасыңыз нешеде? 28-те. Неге Марғұланды таңдадыңыз нақты? Марғұлан инабалы, серьезный жігіт. Және де бір көргеннен ұнап қалды. Марғұланға жағып жатыр сіздің сөздеріңіз айтып жатқан. Немен айналысасыз болды? Мен мамандық бойынша жұмыс жасап жатырмын, бухгалтермін. Ой, қандай керемет. Керемет. Бұрын соңғы тұрмыста болмаған? Бұрын тұрмыста болмаған, балам жоқ. Ертең ата-аналарыңыз қарсы болмайды шығар? Атанам біледі, қарсы емес. Марғұланның бұрын үйленгенін біледі ғой бастысы атаңыз? Айттым анама, иә. Қарсы емес бұл? Қарсы емес. Енді тұрмыста болмапсыз, бірақ енді ара қатынас болған шығар, иә, 28 жыл. Ара қатынас болды, 2019-да бітті. Одан кейін ара қатынас болған жоқ. Қанша уақыт ара қатынаста болдыңыз? 3 жыл жүрдік. Мәссаған, 3 жыл, кәдімгідей уақыт қой. Неге тоқтады? Атанам қарсы болды ол кісіге. 3 жылдан кейін ба? Иә. Потому что ол кісі Южанға қарсы екен. Қыз Шымкенттен болмай керек деді. Сіз Шымкенттікісіз? Мен Шымкенттікімін. А жігіт қай жақтікі? Астана. Жігіттің ата-анасы қарсы болды ма? Жігіттің ата-анасы қарсы екен. Стоп, тұра тұрыңыз. Қалай келін Шымкенттен болмау керек деп ата-анасы қарсы болды? Жеп қояды баламды деді ғой, короче.
Атынан салам қарайды. Характерім деп қояды. Келін деген ұғымда, тұра, мен бірде мен шатастырып атқан шығармын. Келін деген ұғымда сіз керісінше Астанаға барып тұрмаушы едіңіз, келін болсаңыз. Иә. Онда қалай деп қоясыз? Сіз керісінше жігіттің территориясына барасыз ғой. Ол кісілер айтып отырмаған, мінезі жаман, Шымкент бәрін типа алып қояды, етен ажасқанда болғанда деп. Сүйдейме не? Иә. Мәссаған ондай дүниелер бар. Қайта пысықтық жағынан Шымкент жақтың қыздары келін болған кезде кәдімгідей қолынан келмейді, ісі жоқ. Үй шаруасында пысық келуші еді. Жоқ, мен Камила бұрын мысалы мынандай естігем қыздардың тарапынан, Шымкент оңтүстіктің дейікші, оңтүстіктің немесе батыстың жігіттеріне тұрмысқа шығуға қорқам деп қыздар айтады. Өйткені енді ол жаққа үйге келін болып түскеннен кейін ол үйдің өзінің қатаң тәртіптері бар. Жаңағы орамал таққызады, жаңағы бүкіл келіндік міндеттерді атқартқызады деп көбінесе қыздар қашқақтайтын. Бірақ жігіт қашқақтағанын бірінші рет көріп отыр. Мен де таң қалып тұрмын, я расымен де. Сен де қашқақтайсың ба? Мен мына жақта бір сұрақ қойсам, Ақбота қош келдіңіз. Нұрстан деген ініңіз жоқ па? Жоқ, жоқ. Что-то Нұрстанға ұқсайды екен біздің екі қасы. Үші Шымкенттен болады да. Сарылығы былайша ұқсайды. Кішкене келеді екен, иә, расымен де. Бірақ таңғалып отқан жоқсыздар ма? Қатысушылар Шымкенттің қызынан қорқыпты. Астананың жігіті. Қалың малынан қорққан жоқ па? Қалың малынан? Жоқ, ол жерде себеп қалың мал болған жоқ қой, иә? Жоқ, жоқ. Ал негізі қалың малыңыз қанша? Атанам өз айтады деп па? Өз айтады. Енді мәселе қалың малда болған жоқ. Ойлаңыздаршы, Шымкенттің қызы менің ұлымды жеп қояды деп келін қып алмай қойыпты 3 жылдан кейін. Ақбота, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бізде негізі Шымкенттің қыздары бар ма студияда? Негізі біздің студияда Шымкенттің қыздары жоқ деп ойлаймын. Бірақ енді өйтіп бөлудің қажеті жоқ. Ол кісілерді кішкене басқа тараптан бір не қарсылық болды ау деп ойлаймын. Өйткені ешқандай жап-жақсы кісі келіп тұрды, күліп отырып, енді ешқандай жаманшылық жоқ сияқты мен ойлаймын. Негізі бар, Камила ханым, негізі Шымкенттіктің қыздарынан қорқатын ата-енелер бар, өтірік емес. Себебі менің подругам бар да, айтқан негізі ол айтқан болатын, ата-анасы алматылық болды да, осы қаскелең жігіті болды. Қызды айтты, Южанның қызыма керек емес деген сияқты қылып айтыпты, типа, баламды екі аяғын бір етікке тығады деген сияқты темалар бар. Ол негізі жоқ, сондай бар, мен естідім. Сосын көбісі айтады, Шымкент па десе, көбісі қорқады ғой, бірақ олардың ешқандай зияндығы жоқ. Сол екі аяқты білмеймін, Айбек қорқып отқан сияқты что-то. Южан деп ше. Мен Шымкентке тікелей қатысым бар ғой, өзім қанша жыл тұрғанмын ол жерде, ата-анамның жалпы қатысы бар. Мен шынымды айтайын, бірінші рет естіп тұрмын Шымкенттің қызынан біреу қорқыпты дегенді. Жігіттерінен қорқатыны бар қыздардың, бірақ қызынан қорққаны. Маған да сол қызық болып тұр, жалпы екі аяқты бір етікке тығады дегенге қарағанда мінез жағынан айтып тұр ғой, иә? Мінезі, иә. Жоқ, мына жерде отырған қыздардың жартысынан көбінің мінездері кәдімгідей Шымкенттің қыздарының мінезінен асып түседі ғой. Кәдімгідей. А Шымкенттің қыздарының мінезінде не бар екен? Білмеймін, енді айтып отыр, бір екі аяғын бір етікке тығады кәдімгі бүйтіп. Ол кім айтты? Енді біреу бірдеме айтты екен деп оны саф түргідегі бір эталон ретінде қабылдау керек па? Енді бұл жерде сонда сен растап отырсың ғой, Шымкенттің қыздары кәдімгі аяқтарды етікке тығушы құбыжық деп растап отырсың? Құбыжық дедім ба не, мен айтып отырмын, өзің айтқан сөзін мен сөйтіп келтіріп отырмын. Жоқ, олай деп отырмын, мен Шымкенттің қызымын, ата-анасы сондай бір орынсыз бір қорқыныштары менің тағдырыма балта шапты. Енді қарашы, мен сұрақ қойдым, мінезге байланысты ма дегенде, иә деді да, мен сосын айтып отырмын, мына жақта да қыздардың мінездері бар. Шымкенттің қыздарынан да асатын. Асатын мінездер бар, иә. Негізінен Шымкенттің қыздарынан асатын мінез деген не ол? Енді мына жерде отырып бет алып, бет алды әркіме қырылып отырады ғой. А Шымкенттің қыздары демек қырылып отырады. Қатты қырылмайды енді, бір кішкене өзі орындарын біледі ғой. Шымкенттің қыздары. Иә. Yeah. Негізінде әшім мен сүйді ойлағанмын, а бірақ біздің қыздар олардан асып кетті. Енді осы жерде отқан кезде эфирдің буына ма білмеймін, әйтеуір алдартына қарамай әйтеуір пікірлер айтады. Негізінде бәрін біреу, ну ладно, менің өмірімде деп айтайын, Шымкенттің қыздарынан ғана емес, Талдықорғанның да қыздарынан қорқып жатқан ата-енелер бар. Сәлден кейін бақылайсыздар, иә, өзім жайлы айта кетейін. Жалпы негізінде менің ойымша, егер де ата-ана 3 жылдан кейін ғана қарсы болып жатса, бастапқы кезде ер азаматтарға мүмкін қыз баласын қандай қызбен танысып жатқанын айтып қою керек шығар. Либо же вообще ата-ене, мама папалары біздің де олардың жігіт шақтың да лучше таңдап берген дұрыс па деймінші, Шахмырза. Өздері, иә. Одан кейін уақыт өткеннен кейін бір-бірін қат жақсы ұрып қалғаннан кейін араға түсіп мәселе шығаратын болса, онда екі жасқа да қиын болып қалады деп ойлаймын. И мен ойымша, білмеймін, қатты бірдеңе айтқымақ келіп тұр, бірақ жоқ, сонда мен түсінбедім. 3 жыл сіздер қыз жігіт болып жүресіз, және 3 жыл географияңызды танымай жүре ме жігіттің ата-анасы?
Ол да бар мінезі. Потом мен анам ғана бар, әкем жоқ. А ол кісілерде әкесіз қыз типа бұзылған дейді. Әкесіз қыз бұзылған дейді? Иә. Тұра тұрыңыз. Сіз қазір өміріңіздегі, яғни ауқымды факторларды айтып отырсыз. Шымкенттің тумасы екеніңізді, әкеңіз болмағаны жайлы, анаңыз өзі сізді өсіргені жайлы. Және бұл факт 3 жылдан кейін емес, жалпы алғашқы адаммен адам танысқан кезде белгілі болатын, мәлім болатын дүниелер. Солай емес пе? Сіз ол жігітпен 3 жыл жүрдіңіз, және 3 жыл жігіт сіздің әкеңіздің жоқтығын, немесе Шымкентте туылғаныңызды білмей жүрді ма не? Жоқ, білді, бірақ одан қарсы болмаған. Потом 3 жылдан кейін уже ол кісілер возмущение істеді. Сонда 3 жылдан кейін бірақ айтқан ба, ата-анасына сіз танысып едіңіз жалпы ата-анасымен оны? Анасын білгем, бірақ ол кісі мені постоянно черный списокке лақтыратын еді баласының. Солай-солай. Мәссаған, ондай да дүниелер бар екен. Бірақ негізі бар ғой, қорқынышты пікір, әкесі жоқ қыздар бұзылған деген сияқты күдіктері бар деп. Бірақ өмірде де ондай бар. Мына жерде естеріңде ме, 5-ші маусымда қаһарман соған құсас пікір айтқан еді. Әкесіз өскен қыздардан мейлінше аулақ жүрем деген сияқты. Неге олай ойлайды екен деген сияқты. Сенде ондай жаңағы құбыжық ойлар жоқ па? Жоқ. Енді әркім тағдырына байланысты ғой. Ешкім өзіне жамандық тілеу алмайды ғой. Жалпы адам, сен жақсылық жасасаң да, жамандық жасасаң да өзіңе деп айтқым келеді. Сондықтан әкенің тәрбиесі басқа да қиындықтарды енді білмейміз ғой, кімнің алдында не күтіп тұрған бұл жерде. Енді жаңа айтып жатыр ғой, әкесі жоқ болғаннан кейін бұзылған деп, бұзылған жағын тексіз деген мағынаға білдірген шығар. Енді менің әкем де шешем де жоқ, мен сонда кім болам деген сұрақ қой. Ал жалпы ата-аналарға айтарым, кейбір әке шешесі бар қыздарда тексіздіктің андай бір жаман мінездер көп, сол себепті олай ойламаңыздар. Негізі адамға байланысты таңдау керек қой. Және жаңағы ол жігіт үйленді ме? Үйленді, иә. Үйленді. Қай өңірдің қызына? Астана өзі. А, сол жаңағы өзінің жерлесінен таңдады. Жақыннан дор болады дейсіздер. Жаңа Ақбота, қош келдіңіз. Жаңа айтып кеттіңіз ғой, сіздің бұрынғы жігітіңіз сіздің жаңағы әкесі жоқ, сол үшін бұзылған деген айтты деп. Әрине ол дұрыс емес, бірақ та мен естігем мынандайды. Точно қараңыздаршы, егер қыздың әкесі болмаса, мысалы қой дейтін адам жоқ та, и анасы жалғыз тәрбиелеген кезде кішкене тәрбие жағынан қаталдық болмағандықтан қыздар бұзылып кетуі мүмкін дегенді мен естігемін. Бірақ та енді ол нақты айта алмаймын, бірақ мен сондай әңгімені мүмкін сол жағынан сізге айтқан шығар. А онда Гүлбаршын қалай өсті? Жоқ, енді барлығы мен Шахманза мен жай ғана ол менің пікірім емес, мен осындай естігенмін де. Өйткені андай әке сонда да бір балаларын қаталырақ ұстайды ғой, анасына қарағанда аналар жұмсағырақ болады деген сияқты. Сол себепті мынандай да ой бар шығар деймін да. Жалпы енді бала кезден анасымен өскен қыз кішкентай кезінде ойлайды да, бүйтіп мені әкем тастап кетті кішкентай кезімде, анам қазір жалғыз өсіп жатыр деп ер адамға кек сақтап қалуы мүмкін да. Содан кейін айтатын шығар, мүмкін ер адамға кішкене сыйластық білдірмеуі мүмкін деген сияқты бір мағынада айтатын шығар соны. Әкесі қайтыс болса? Жоқ, енді ол жақта қайтыс болған бөлек, тастап кеткен бөлек қой. Жоқ, жалпы деп айтқан ма? Ақбота тастап кетті деп айтты ма? Мен жалпы өзім не ойымды айтып отырмын. Жоқ, бұл жерде нақты факт, әкесі өскен қыздар бұзылған. Құндыз, өзіңді бұзылған қыз санайсың ба? Жоқ, әрине санамаймын. Олай мен анам жігіттерге кегін қалды ма? Жігіттерде кегім жоқ, бірақ бір нәрсені осы жерде қатысушылар енді түсініп жатқан шығарсыздар. Негізінде қыз баласы әкесіз өссе, неге мысалға қалай айтсам екен, тез ғашық болып қалуы мүмкін да ол қыз. Әр мысалы жігіт саған күліп қарайтын болса, не болмаса саған бір көңілін бөліп қалса, сол жігітке бірден көңілің ашылып кетуі мүмкін. Өйткені кішкене болсын, кіші кезінде көрмеген қамқорлықты бір азаматтан көріп қалсаң, соған көңілің ашылғандықтан сіздер ойлап қаласыздар, мына қыз баласы бір жеңіл жүрісті екен, жеңіл қарай салады екен, жүрегі тез ашылып кетеді екен деп ойлайсыздар. Бірақ на самом деле олай емес. Тек әр адамнан қамқорлық күтіп тұрасың, көзің жәутеңдеп тұрады, қызығасың әрине. Бірақ дегенмен де мынандай ситуацияда мысалға Шахмырза қайтсын екен, тура білмеймін, мына қызбен өзімді көріп отырмын қазір. Жалпы әке шешесінің қарсылығы барлығы өзімді көріп отырмын, және де көз жасымда ақ қызғым келіп тұрған жоқ қазір.
Мен таңғалатыным негізі екі адам танысқан кезде неге сыртқы факторлар көп әсер етеді дейткені бәріміз айтамыз ғой, адамға байланысты деген сияқты, сыртқы факторлар ата-ана факторы болсын немесе жаңағы семейні положение дейді, материалдық жағы факторлар болсын, бірақ адамның ішкі жан дүниесін танымай сырттан айта береді. Және де сізді ата әкеңіз жоқ деп сізге осындай сөз айтып отыр, иә, ата-анасы бар адам. Sonda onun atanası bulatıra tarbiyesi sol boldı mı? Nemese sizden 3 yıl boyu uaktyñızdı öltirgen sonda olar kişkene kındı bolıp tırma mı? Mınau jerde kerisinşe sonday adamdardan osınday äñgime şıgadı dep oylaymın. Meniñşe öte tömen. Bırak bir jağınan jaqsı ğoy onday äñgimelerin aytqanı. Ütkeni adam özinin janağı işindegi niyetin körsetedi de birden. Jäne aqbotada mümkinçilik boladı. Oy qoy. Bunday tüsünügi bar otbasının kelini bolmay koydum dep özinin artqa şeginüge mümkinçiligi bolat. Belkim osı sözlerdi, pikirlerdi aytuumen bir tağıdırın saqtap qalğan şıqar aqbotadan. Aytpasa ajras bolat. Biz salıstırıp jatırmız go, atanası joqtar Şimkenttiktir ol nemese mınanda mınanday sonday qızlar degen siyaqtışı. Sonda atanası bola tıra osınday äñgime şıgarıp sonda ayırmaşılık nede deyim de? Atanası bolsa, значит, ol bala jaqsı eken da, biraq osınday äñgime aytadı eken da. Nurlan aytıp otır goy, kek saqtap qalat da akesi tastap ketse dep. Saqtap qaldın ba, Arujan? Kişe aytıp öttüm goy, 20 jasıma deyin kek boldı äriñe. Biraq endi tağdır goy, tağdırdı biz şeşpeymiz. Joq, akege degen kek emes, jalpı bol. Әкем тастап кетті, демек бүкіл ер азаматтардың әлеміне менің бір кегім бар. Жігітті көрсем бір жүрегін жаралағым кеп тұрады. Деген сияқты кекшіл болып өстім бе? Жаңағы Айбек Марғұланның үміткерінен қашады, сен еркектерден қашасың деген сияқты. Болды ондай, бірақ анам мен олай тәрбиелеген жоқ. Және де әкем мен мүмкін араласып тұрғаннан кейін бір қатты бір кек болған жоқ ер азаматтарға деген. Бірақ өздеріңіз білетіндей осы бағдарламаға келген кезде үлкен бір феминистка болатынмын ер азаматтарды неге осылай осылай деп. Одан кейін уақыт өте келе өзімнің ер азаматымды кездестірген кезде ол ақырындап өте керек кетті. А менің ойымша керісінше былай қарасақ бізде жаңағы Аружанның мысалы бар. Ну, біз Құндыздың мысалы дейікші. Өте мықты қыз, керісінше әкесіз өскен қыздар өмір көрген, бәріне әкесінің қамқорлығы емес, өзін өз қорғау тура келеді, немесе барлығына бүкіл жауапкершілікті өздеріне алады да, осындай Құндыз сияқты мықты қыз болып өседі, керісінше сол жағынан да қарауға болады. Бірақ Құндыз айтып отыр ғой, Ақботаға қарап өзімнің жаңағы бір сипатымды көріп отқан сияқтымын деп көзіне жас алып отыр. Біздің Құндыз андай. Ақботаға қарап Марғұланның қасындағы отырған Ақботаға емес, тағдырын түсіндіріп отырған Ақботаға қарап, сол жігіт менде де болды, мен де осындай жағдайда болдым деген сияқты сипатты көріп отыр. Сен сол жағдайда сың ба дәл қазір, жоқ әлде ол сенің кезіңдегі тарихың ба болған дүние ме? Дәл қазір сол жағдайдамын, шақ. Дәл қазір сол жағдайдасың. Және ол жігіттің есімі Әділет демек. Иә. Және Талдықорғанның қыздарынан қорқамыз деп айтты ма не анасы? Мына жерде анасымен сөйлестік қой, бәрі жақсы еді ғой. Талдықорғанның қыздарынан емес, жалпы менен, менің мінезімнен. Мен жалпы Шымкенттің қыздары дегенге айта кеткенім ғой, аймаққа бөлінбейді. Мінез деген дүние, тәрбие деген дүние. Барлық отбасы тәрбие бірдей ақ қой. Тек қана салттары, дәстүрлері ғана әртүрлі болмаса. Менің мінезіме байланысты қазір біздің арамызда өте үлкен мәселелер туындап жатыр. Ол мәселелердің бірі ата-ана қарсылығы, және де осы жолы мен тараптан емес. Ата-ана қарсылығы? Иә. Yeah. Тұра тұршы, мен дұрыс түсіндім бе? Мына жерде екі мәрте үйленуге ұсыныс жасалды. Әділет айтты, мен Сақинаны бүгін саған қолыңа таққан анам алып берді. Және анам айтты, балам, істі бастадың ба, соңына дейін жеткіз деп. Мен дұрыс есімде сақтадым ғой. Деді ғой. Олай емес пе екен? Мән-жайды қысқа данысқа қып түсіндіретін болсақ, анасының ойы Ақнұрмен кекілжінден кейін түбегейлі өзгерген. Яғни, анасы жаңағы Ақнұрдың ертең енеңнің басына әңгіртаяқ ойнатасын деген пікірге пікірге емес, Әділеттің анасы сенген, иә. Пікірге емес, пікір мүмкін орынды да болған шығар, енді менің мінезіме байланысты. Бірақ менің сол пікірге жауап бергенім, яғни қылықпен, осы жерде болған төбелес, және де туған туысқандар тарапынан анасына деген
ойы мына кыз кийин точно вот Ақнұр айтқандай басың әңгір таяқ ойнатады. Дәл осылай мені әділет екеуіңнің аяқтарыңды біретікке тығады. Бұл қыз сендерді бақытты қылмайды дегендей сөздер айтылған екен. Бірақ оның барлығы осынысқа дейін болды ғой. Иә, бірақ әділет анасының қарсылығына қарамастан сенбі күні ұсыныс тастаған екен. Қалай қарсылығына біз тікелей эфирде хабарластық қой. Бірінші ұсыныс кезінде. Бірінші ұсыныс кезде ғой Шах мырза. Ақнұр мен Кейкілжін одан кейін болды ғой. А, сол Ақнұрдың айтқан сөзі мен Кейкілжіннен кейін түбегейлі 180 градус ой өзгерді. Сақина сол бірінші ұсыныс кезінде алынып қойған екен, одан кейін бір күннен кейін алынған екен. Ақнұр мен ситуациядан кейін уже жаңағы мәселе қалай туындады, содан кейін анасы қарсы болған екен де, әділет тыңдамастан анасын қойшы басылады ғой деген оймен сенбі күні өзі қалай обещал ғой енді сөзінде тұрып кеп сөз салған екен. Қалай эфирден шықты, солай анасы хабарласып түбегейлі қарсы екендігін айтқан. Бұл жерде төбелес дейтіндей, төбелес болған жоқ қой, ата-анасы қарсы болатындай. Бұл жерде әділет жақта бір сылтау сияқты, тағы да бір сылтау сияқты. Жоқ, сылтау ма сылтау емес пе, енді пікір былай болды. Қалай дедің, ертең енеңнің басына әңгір таяқ ойнатасың деді, содан кейін мына жерде жаңағы текетірес болып қалды. Және соның нәтижесінде анасы сол пікірге о, мені көріп отырмын, я, ойнатады, болды, енді мен жақындамасын. Негізінде Шах мырза әңгімен адам басталған еді, Анель ата-енемен тұрғым келмейді дегенге, мен жақсы пікір айтқан едім, келсінше тұрмайсыңдар ма, жайлы болса тұрғанында тұрған не бар, қазір отказ беріп атсын ата-енесінен кейін қарттар үйіне өткізілесің ба, ол не сұмдық дегендей қылып пікір кеткен еді негізі мен тараптан, одан кейін Ақнұр маған айтты, сен өзің мінезің осындай осындай тағысын тағы. Жоқ, сен еденіңнің алдында очко жинап отырсың дедім. Иә, содан басталды. Жинаған очколар шашылып қалды, мәсің ба? Иә, сол үшін ғой Шах мырза мен Ақнұрға барып қатты айтқаным бар, жаңағы мен күйеуге тиін деп жатқан қызбын, араласпашы мен өміріме өтініш деп. Итак, қыл үстінде тұрмыз ғой дегенде қылған кезде Ақнұр да өз тарапын жақтап шықты, өз пікірін әрине. Бірақ мен қол жұмсамаған едім ол кезде. Жоқ, негізінде кішкентай нәрседен үстіп, дәу нәрсені шығарып отырса, ол ер азамат саған керек пе? Егер де ол нақты сен деп тұрса, ешқандай бұл жерде бар ғой, ана сылтау факторы сияқты. Себебі анасы мына жерде бізбен бірге отырған жоқ қой. Тек ол кісі теледидардан ғана көрініп отыр. Құндыз әділеттің анасымен сөйлескен, әділетпен емес. Анасымен. Екі адамның арасында диалог. Құндыз және әділеттің анасы. Құндыздың осы жерде отырған қырғын төбелес жана ұрыстар бірінші рет емес қой. Осы жерде екі жыл болып отыр, екі жыл отыр ғой. Қандай мінезі бар екен анасы білмеймін, онда осы уақытқа дейін қарамаған болса. Мысалы әділетпен таныстықтары өзі қашан еді, 4-5 айдай болып қалды ғой, танысып жүріп бір айырылысып бір қосылғандарына дейін да. Ол кезде болды ғой мінезі. Білмеймін, менің ойымша сылтау тек қана ана жағынан сылтау сияқты менің ойымша. А не үшін онда бұндай ұсыныстарды жасатып барып сылтаурады? Оны әуелгі баста баласына жақындама десе бір ауыз сөз жетеді ғой. Білмедім, менің мысалға мен анасы емес, мен әділетке сенбей отырған сияқтымын. Анасы жағынан бір емес, әділеттің бір сылтауы сияқты. Жоқ, негізінде әділет жақтан емес, бұның барлығы. Әділет маған сөйтіп айтқан кезде, мен анасының нөмірін өзім сұрадым Шах мырза. Сұрап, хабарластым, 45 минуттай сөйлестік. Және де мән-жайдың барлығын осылай түсіндірді. Және де ол жерде Ақнұрдың ғана мәселесі емес еді. Тағы да бірнеше мәселені айтты маған. Бірақ анасы мынандай үміт қалдырды да маған, Құндыз. Менің қарсылығымды анаңа жеткізбеші өтініш. Мен ертең күні құда-құдағи болып қалсақ, арамызда осы мәселе болып туындамасын деп айтты. Мен үндемедім, бірақ 5 минут өткен жоқ, қазір айтайын да Жанұр. 5 минут өткен жоқ, әділетке жаздым, мен болды анаңмен сөйлесіп болдым, шешілген секілді, бірақ та кішкене уақыт керек анаңа дегеннен кейін әділет шыдамай анасына хабарласқан екен да. И сол кезде анасы мен саған айттым ғой түбегейлі қарсым деп, батамды бермеймін, үйленсең үйлене бер, мені онда көрмейсің деп айтқан екен. Және де әділетке мен 2-3 күн уақыт берген болатынмын, анаңды көндіруге тырыс, барынша сен мені осы мінезіммен ұнаттың ғой, мен осындай жаңағы пікір таласқа араласа алатын, өз ойын білдіре алатын қыз ұнатқанды неге сен жеткізбейсің деген кезде мен сөйлесемін деді. 2-3 күн бойы жігіт жоқ болды, одан кейін тағы да хабарласып айтты, Құндыз все-таки түбегейлі қарсы деді. Одан кейін мен анам да айтты, мен жексенбі күні күттім ғой Құндыз сендерді, дүйсенбі күттім, сейсенбі күттім, не болып жатыр араңда, мен сезіп тұрмын, бірдеңе дұрыс емес деді. Мен анам негізі Ақнұрмен жаңағы Кейкілжінге тоже ұрысқан өзіме, не сұмдық, күйеуге тиіне отқан қыз емессің ба деген секілді қылып тоже ұрысты, ұрыспады емес.
Bırak sonu da aittim ben. Sol momentte aittim mama osunay dosunay bolup jatır dep moyındauma tura geldi. Ütkeni men mamamda aldağım kelmeydi. Ну енді не дейміз енді? Өкінішті. Мишенка, мен мына жерде себепкер сияқтымын. Құндыздың құдіреттілігін айдым да. Себепкер іздеп, енді мен себепкер болып отырмын мына жерде айырылсуына. Еңгізі жігіт бар ғой, өзіне жауапкершілігі мол, үйленетінде еркекпін деп тұратын ер азамат, ол қанша жерден қызды қатты жақсы көріп тұрса, ата-анасында басқасында көндіреді. Проблема сыздавать етпейді ол кісі бар ғой. Білмеймін, бір жағынан мүмкін ата-анасына, мүмкін ата-анасы дегенде анасы ғана бар ғой әділеттің. Анасына мүмкін туыстар жағынан да бір андай сыбыс кетіп атқан шығар, бұл қыз осындай болған деген сияқты. Айтшы, жарайды, сен кінәлі емессің. Жоқ, кінәлімін, я кінәлімін, мойындаймын Шақмырза, бірақ мына жерде отырған әрбір қыз да, жігіт те бәрі тұрмысқа және үйленуге шығайын деп отырған адам ғой. Мына жерде тек құндыз ғана емес қой, тұрмысқа шығайын деп отырған барлығымыз да эмоция алмасамыз, бәрібір пікір айтамыз бұл жерде отырғандықтан. Именно байға тиетін кезде ғана тұрмысқа шығатындарымыз есіге түсіп, сол кезде ғана әдепті бола қаламыз ба? Қандай бармыз солай болу керек. Себебі тұрмысқа шыққаннан кейін де бұл мінез бәрібір шығады. Мен осындай қазір қандай ақ нұрды көріп тұрсыздар? Тұрмысқа шыққаннан кейін де бұл мінез шығады. Осы мінезім арқылы әрбіріңізде таяқ жейсіздер бұл жолы. Бұл негізі сондықтан бір әдемі көріну мақсатында емес, шынайы нең бар соны көрсету керек деп ойлаймын. Және де Ақнұр, мысалға сен Құндыздың ертең енесінің басына әңгір таяқ ойнататынын қайдан білдің? Енді соны растап отыр ғой енді. Қалай растап отыр, сен оны қайдан білесің? Тұрмысқа шығып әңгір таяқ орнатпайтындай мынандай келін болуға ойнатасың ба ертең енеңнің басыңа әңгір таяқ? Мүмкін. Сенің тілің Құндыздан қалыспайды Ақнұр. Жоқ, әрбір нәрсе мүмкін ситуацияға байланысты. Мүмкін Камила ханым, бұл жақта біз себепкер ғана іздеп отырмыз. Ойната, ойнатасың ба, жоқ па? Бір Аллах білет, қандай ситуация. Ал енді Құндыздікін неге Алладан басқа сен білесің? Жерден алып жылқылап далаға лақтырып жібере ма? Бір Құдай білет ситуацияға байланысты. Мысалы, сенің әңгір таяқ ойнататыныңды бір Алла білет. Ал Құндыздың әңгір таяқ ойнататынын Алла және сен білесің. Кім сыбырлады саған оны? Енді бір экстрасенс қып қойдыңыздар. Бір Аллах білет барлығын. Бірақ пікір айтамыз біз. Бірақ пікірім үшін мен кінәлі болып отырмын. Қаш шымылдық ашылғаннан кейін Ақбота мен Марғұланның таныстығы, нағыз таныстығы орын алады. Бір-біріне ұнай ма? Жарнамадан кейін. Бұл жағдайды ең басынан бастап есімізге түсірсек, е, хронология бойынша былай болған. Құндыз микрофон алып, өй қыздар, сендер ата-енемен тұрмаймын деген сөздерін қайсасқандарың, ата-енемен тұру керек. Оларға қамқорлықтарыңды көрсетіңдер деп сөз сөйлеген болатын. Сол кезде Ақнұр микрофонды алып, сен әділеттің анасының алдында өзіңе очко жинап жатырсың. Ертең сен ол кісінің басына, енеңнің басына әңгір таяқ ойнатасың деп кәдімгідей сенімділікпен айтты. Мен бұл жерде енді әділет пен Құндыздың үйленбей қалғанының жаңағы кінәсі тек қана Ақнұрда деп айтпаймын. Ол жерде неше түрлі факторлар бар ғой, ол факторлардың бірі болды тек қана. Бірақ жаңа YouTube арнасындағы сұхбатта мен шет жағасын естіп отырдым да, және бота дұрыс кәдімгідей есіме салып кетті. Осы жерде отырған қатысушылардың арасында мінезі баршылық қыздар көп, иә? Оның арасында Ақнұр да бар, Құндыз да бар. Бірақ ешқашан үлкенге сөз қайтармаған. Өзінікі жүз жерден дұрыс болып тұрса да, солай өзіне көрінсе де, бір ауыз сөз, мысалға Шахмырзаға, маған, Венераға, жалпы редакцияға, өзінен бір үлкен адамға ешқашан сөз қайтармаған Құндызғана деп айталатын едім. Әрдайым ақылмен шешуге тырысады кез келген ситуацияда. Бірақ мысалға Ақнұр сөз қайтарудың көкесін көрсетеді кәдімгідей. Шаш жасайтын қыздарға да, бет әрлейтін қыздарға да, бізге де бәріне әдемілеп тұрып сөз қайтарады. Бірақ Құндыз енесінің басына әңгір таяқ ойнататынына Ақнұр сенімді, бірақ өзіне мүмкін сенімді емес. Солай ғой Ақнұр? Енді мен мінезім баршылық, енді кешірім сұраймын, бірақ мен бәрібір сарказммен болсын бәрібір тесіп қала беремін өзімді. Қой Шағыныр десем де, мен бәрібір өзімдікін істеткізетін адаммын. Білмеймін неге екенін, ол қырсықтықта емес, білмеймін, бір ана қыңырлық, бір қызылордалықтар бір бірімізді түсінеміз. Енді ол сенің мінезің, біз сені ол мінезің үшін сені жамандай алмаймыз. Және мысалға саған сен Ақнұр ертең енеңнің басына әңгір таяқ ойнатасың деп айта алмаймыз. Бір Алла біледі ғой оны, кімнің қандай келін болатынын бір Алла біледі. Мысалға, иә, тіпті бұзық түнгі клубтан шықпайтын қыздарды білесіздер ғой, әлеуметтік желіде бір танымал, олардың өздері қазір қандай ана, қандай келін болып отыр, мысалға, иә, басылып қалуы мүмкін. Ал керісінше үндемей қалған
алған, осы бір сыпайы боп, инабат тибал болып көрінетін қыздар, ертең расымен де әңгіртаяқ ойнатуы мүмкін. Және ешкімді сенімділікпен айта алмаймыз ғой, ақыры. Камила ханым, мүмкін мен әділеттің атанасы, анасы көріп отырған шығар, мен айтайыншы, Құндыз әңгіртаяқ орнататын қыз емес, тойға рұқсатыңызды беріңізші. Қой, өз мінезіне өзің қарсы шықпа. Ол да өтірік айтқан жараспады. Қызылорда, Қызылорда деп қоймайды ғой, экология әсер еткен сияқты бұл кісіге. Жоқ, бұл жерге бөлінбеңдер. Жалпы негізі бар ғой, бұл жерде формулалардың барлығы дұрыс. Бәлкім Ақнұрдың да өзінің бір шындығы бар шығар, бәлкім біздің де шындығымыз бар шығар. Камиланың айтқанында да өз шындығы бар. Бұл жерде ең ауыры қазақта мынандай бір үш ауыз сөзбен бәрін жаңағы жинаған ғой, иә. 10 күнәнің 9-ы тілден деп бір айтады. Екі айтады, тіс, тіл тас шарат, тас шармаса бас шарат дейді. Және тілмен жаңағы сөзбен сөзбен пайда болған жараның емі болмайды дейді. Өйткені ол тәнді емес, жанды жаралайды дейді. Осы сөздердің барлығын біле тұра, жаңағы екі жастың арасына есі кеткен түседі дейді. Осылардың барлығын ескере тұра, біз дегенменен осыны жалғастырғымыз келеді. Мен соны үнемі айтам. Мысалы, бақытсыз жан, басқалардың бақытын көре алмағандықтан ба бәлкім, басқасынан ба бәлкім, бірақ елдің мейлінше бақытсыз болғанын қалайды. Өйткені бәрі бақытсыз болса, мен де бақытсызбын, бәріміз қалыпты жағдайдамыз деп ойлайды. Ал мен бақытсызбын, ауыл бақытты болса, неге ол олай? Және мен бақытты болайыншы деп ұмтылудан гөрі қалғандарын бақытсыз қылуға жаңағы атсалысатын. Ол осы дүниелер. Және бұл дүниелер жаңағы Ақнұрмен де сөйлесіп отырмын да, елестетші деймін де Ақнұр, жарайды енді. Бірақ теория бойынша сенің бір ауыз сөзің бәлкім 5 баланың өмірге келуіне кедергі болды. Мысалы, ол баладан бәлкім ертең Димаштар мен Қаныш Сатпаевтар туатын шығар. Кім біледі? Бәрі мүмкін. Бірақ енді олар өмірге енді келмейді сенің бір ауыз сөзің үшін. Деген кезде Ақнұр айтады, іштен етпейді, мен күнде намаз жасаған кезде, жаңағы намаз қылған кезде Алладан кешірім сұрайын. Бірақ мен айтамын да, Ақнұр, Алладан кешірім сұрардың алдында, ол кешірім сұраған кезде, ол күнәні әуелі өз алдыңда мойындауын керексің. Мен бұл дүниені бекер жасадым. Бекерден бекер, менің тілімнен бір адам зардап шегіп қалды. Тағдыры зардап шегіп қалды. Сол себепті мен шын мәнінде кінәлімін деп әуелі өзің қабылдамасаң, он жерден кешірім сұрасаң да, өзің мойындамай тұрсаң, қалай кешірім сұрайсың яғни? Жарайды, мен кінәлімін дей салғанда орынсыз ғой. Сондықтан егер өзіңді кінәлі сезінбесең, сезінбе. Сен кінәлісің деп тұрған жоқпыз. Бірақ кінәлі сезінсең, онда бәлкім одан сабақ алдың деген сөз. Яғни екінші мәрте ондай дүниені жасамайсың деген сөз. Мен осы дүниелерден қорқамды, мысалы, жаңағы Ақботаның мысалында ата-анасы, иә? Танымайтын бір қыздың не дейді бұны, шаблон дейді ғой, нелер, қалыптасқан бір пікірлер бойынша, Шымкенттің қыздары мынандай, әкесіз өскен қыздар мынандай деп, адамды танымай тұрып, ортақ бір факторлардың негізінде бір шешім шығарып барып, осылай жасағаны, бәлкім дайын тұрған, Алланың өзі жіберіп тұрған ұлының бақытының алдын кесіп тастауы мүмкін сөйтіп. Ал егер мысалы, әй, мына қыз күшті, инабатты, тәрбиелі, біз оның ата-анасын танимыз деп баласын үйлендірген кезде де, олар сол үйлену фактысы арқылы бәлкім бақытсыз болып қалатын шығар. Екеуі де. Одан бақытсыз ұрпақтар айтын шығар. Ата-анасының үнемі ұрсып жүргенін көретін. Сондықтан естеріңізде болсыншы, сіз өз өмірлеріңізге жауаптысыз. Біреудің өміріне емес. Және біреу мысалы Балназым дәулетті таңдап жатыр. Мен мысалы бір рет айттым ба, әй, таңдама дәулетті, немесе таңда дәулетті, немесе үйлен, немесе үйленбе деп. Үнемі айтатынымыз, тезірек өзіңнің шешіміңді ұстанда қадамдар жаса. Өз шешіміңді деген сөз, үйленбейтін болсаң жақындама. Үйленетін болсаң тезірек соған ықпал ет, әрекет жаса. Әйтеуір өз таңдауыңды жасада бір деме істе, орында қалып қалма деген сөзді ғана айтамыз. Неге? Өйткені үйленбе десем, бәлкім өмір бойы арманда қалады дәулетке. Үйлен десем, бәлкім ертең үйленіп, өмірде көрмеген қорлықты көруі мүмкін. Сондықтан бұл күнәні, мысалы, мен жеке басым өзінің басыма ала алмаймын. Бірақ, мысалы, кейбіреулеріңіз неге сондай батыл ала аласыз, соған таңғалам кейде. Ал енді Ақтордың мәз болғанына қарағанда, демек, Алладан кешірім сұрамайық қой оған. Жақ мырза, мен андай жәмән болып кеттім ғой. Андай болады ғой, бір өмірлік үлкен күнә жасап қойдым-ау деп ойлап отырмын да.
Jok. Oylap otkan joksun, ötürge aytpa. Aknurdun bir kışta taktikası var, Aknurdun özü de bilet. Kerek kezde Aknur ahmak bolup kalat. Solay bakaldı mı? Şahmırza? Jaŋгырбек деген сияқты сонда күшті құтылып кетеді негізі өте керемет е болашақ өмірде негізі бұл көмектесу мүмкін әбден иә негізі аңғыр таяқтың алғы шарттары содан басталады негізі е шымылдық ашасың ба ақпотаны көресің бе көрек кеттік танысайық Şunumen de ya bizden qatışı burunqa qatışı Nursultanqa qısastığınız bar eken şunumen. Tuzqandıqqa qısastığı sıyaqta. Hoş geldiniz Aqpota. Öte sımbatlısız bugün. Marğulan degen jigit osınday. Salamatsız, hoş geldiniz. Almatıda turasız ba ya Chimkentting özinde ma? Almatıga oje 2 kun boldı köşip kelgenime. Köşip kelgen. Almatıga 2 kun boldı köşip kelgeninizge qanday jağdaylar men köşip keldiniz? O şirge jumısqa şaqırdı. Jäne ekincisi öz mahabbatımdı. Ay qanday kerek. Biraq bar qoy Aqpota janağı ängimeñizdi aşıq aytıp jatsız qoy. Ol üçin sizge äwele rahmet aytam. Jäne janağı Aqnurdıñ aytqan bir awız sözmen men degenmenen qosılam. Siz özüñizdiñ taqdırıñızdı muñmen aytıp jatsız. Qazır Qunduz misal sizdiñ ülgiñizdi körip özimdi körip turğan men körip turğan sıyaqtımın dep muñayıp jatır da. Men bir zatqa senem. Şınmen de buyurgan ketpeyt, buyurmagan jetpeyt. Siz kanşa jerden tağdırga kırsıksanız da sol jigitke turmuska şıgıp alıp bu sözde estigenge karaganda aldın ala turmuska şıkpay jatıp ya 3 yıl kızı jigit bol jürseniz de äwelgi basta bu sözlerde estip bul sizdin nuskanız emes ekendigin bilip bas tartkanıñızdıñ da bir kayırı bar dep oylaym. Ütkeni belkim kazır Marğulan men jarasıp keter. Marğulan men bolmasa baska bir jigitpen. Bırak ol jigit sizde şınayı bakıttı etet. Ol sizdiñ Şımkenttiñ tuması bolganıñızben maqtanat. Ol sen äkesiz özkensiñ demek naşar kızsıñ dep küdiktenbey. Sen äkesiz özseñ de äkeniñ kamkorlığın endi men sağan berem dep talpılatın bir jigitke layıksız dep oylaymın. Jäne Qunduz sağan da sonu aytam. Buyurmay turma janağı Allah'ın özü jolun körsetedi. Buyurmay turma demek solay bolu kerek. Yani bul jerde tövbe etu kerek. Barma tövbe. Anan bar, den sağlığın jaksı, jımısın bar. Jab-jas kızsın, bolaşağın aile alda. Ya, osılay endi ısınış asağandan giyin talqılap jatır eken, osısı ıngaysız boldı endi. Ütken ısınışka deyin bul meseleler talqılap barıp ısınış asau kereket. Bırak endi ömür koy jerayt endi, onday dünyeler boladı. Belkim erten, jağdaylar özgerip, misalı, adlettin özü de anası da kelip, boldı, Qunduz alıp ketemiz deudun de özü abden ıhtimaldığı joğarı. Ol jağdayda ne şişesin, tağı da özün bil. Ol jağdayda joq deysin be, ya deysin be, tağı da özün bil. Özlerin bilindir en bası, jüreklerinin kalauların jasandır. Al buyurmay turma, oğan ökünüden kajeti jok. Ütkendi, ol solay bolu gerek degen söz. Sonduktan muñaymayıq, e? Jaña paraqtadan bastayıq, jaña tanıstık. Marğulan'ın endi tağdırın özünüz körüp jatsız. Özü misal ajrasuunun sebebin storieslerde jasırın-jasırın bir siltemelerimen jasırıp koyat. Кейде жанагы бала мәселесин көтеріп, кейде басқасын. Бірақ жанагына Марғұлан, сен әңгіме айтып жатқан кезде сол бір кішкене реніштердің сипатын байқадым да қатысушыларға. Менің ажырасқанымды талқылағаннан кейін, жанагы бала бола ала ма, бола алмай ма тақырыбына көшіп кеткеннен кейін қыз шошып кетті деген сияқты ғой. Сен өзіңнің өміріңнің ақиқатын талқылаудан қорқасың ба? Енді бұл ақиқат. Жоқ, негізі оның жеке бастың не істеп ойлаймын, шаруа істеп ойлаймын енді, бірақ мен тексерілген жоқпын, не деп айтпаймын. Болды ғой енді, ешкім ажырасам деп үйленбейді ғой. Әрине, әрине. Иә, сондықтан мен де ата-анама кішкентай немере сүйгізгім келеді, сондай мақсатта үйлендім. Енді ол
қазіргі таңда менің ата-анама тиіп кетеді деген ниетпен ғана айтқанмын. Сондықтан келесі олай қозғалмайық. Әркім енді өзінше бақытты. Түсінікті. Біз қазір енді алғашқы үміткеріңмен болған жағдайды ескере тұрып, Ақботаға бір сұрақ қояйыншы. Таза Марғұлан деп келдіңіз. Ата-анаңыз да Марғұлан деген есімді ғана біледі. Марғұланның өмір баянына қарсы емес. Марғұланмен танысуға келіп, а, мына жерде басқа да жігіттер бар екен, сақалды деп ойланып қалмайсыз ба? Мына жерде қызарып отқан бір жігіт өте қатты уайымдауда сол мәселені. Қызыл галстукта. Тек қана Марғұлан ғой я таңдау. Марғұлан боп келдім, Марғұлан боп кетем. Болды, тыныс ал Айбек, бәрі жақсы. Тереңнен тыныс алып, жай бірақат отырса, айтпайса қашайын деп отқан еді жаңағанда. Иә, Марғұлан, Ақбота, енді мен байқауымша енді қыздың профессиясы жаңағы есеп, бухгалтер. Оны бухгалтер деген ол кәдімгі миы жұмыс істейді, логикасы жұмыс істейді, бірақ сөзге келгенде қысылып қалуы мүмкін. Ондай сипаттамаңыз бар ма сізде? Бар, бар. Бар. Өте қатты ұялып отырғанын өзің де сезіп тұрған шығарсың. Менің ойымша екеуің емін еркін ашық сырласу кафесінде әңгіме айтып, бір-бірлеріңді тануға мүмкіншілік кеңірек болады деп ойлаймын. Жақсы. Шығарып салайық па? Конечно.